Меркі ауданына қарасты Ағаралы ауылы аудан орталығының шығыс бөлігінде 12 шақырым қашықтықта орналасқан округ. Ауыл аймағына негізгі әкімшілік орталық Ағаралы мен Сыпатай ауылдары кіреді. Елді мекен оңтүстік шығысында Сұрат ауылы мен батысында Сармолдаев округіне қарасты Екпінді, ал солтүстігінде Қырғызстан Республикасымен шекаралас. Тұрғындарының негізгі жұмысы ауыл шаруашылық саласына бейімделген. Ағаралы ауылдық округі бойынша 3681 адам тұрады. Халықтың ұлттық құрамы 74% қазақтар, қалғандары өзге ұлт өкілдері. 2002 жылы құрылған Ағарал және Сыпатай елді мекендері кіреді. Бізде 692 түтін, 3700-ге жуық халқымыз бар. Негізгі тыныс-тіршілігі ауылымыздың егінмен және мал шаруашылығымен айналысады. Округімізде 8000-ге жуық қой ешкі, 2000-ге жуық жылқы, сиыр, мүйіздері қара, және 600-ден астам жылқымыз бар. 124 шаруа қожалық бар. Бір производствоны кооператив дейміз ғой, Ақырау кооперативі бар. Негізгі айналысатына сол мал шаруашылығы, егін шаруашылығымен айналысамыз. Округімізде 2 орта мектеп, 1 бала бақшамыз бар. Бір ана мектеп алды даярлығы дейді ғой, Сыпатай ауылында. Өрде 75 бала жаңа мектепке дейін тәрбиеленеді. Бұяқта бала бақшамызда 140 бала. Ағаралы ауылдық округі болып 2002 жылы құрылды. Жалпы бұрын бұл елді мекен жеміс-жидек өсіру бойынша облыс көлемінде алғашқы орындарының бірін алған. Осы ауыл маңында 550 гектардан астам жерде жүзім өсірілген. Сол кезде бүкіл Жамбыл облысы жабылып жатып, жүзімді жинап үлгермейтін деп еске алады бүгінде ауыл тұрғындары. Қазірде ауылда бау-бақша егумен айналысушылар саны көп. Солардың бірі осындағы гүлдер шаруа қожалығы. Олар алма мен қара өрік өсіреді. Ну развивать мы хотим, сады сажать. Дальше. Мақсатымыз осы шаруашылықты одан әрі дамыту. Қазірше 25 гектар болғанмен оны арттыруға жеріміз жеткілікті. Осы жерден әрқайсысы 5 миллион теңгеге 2 құдық қаздырдық. Сол арқылы алмаға су жаңа тәсілмен жіберіледі. Ол үшін мемлекеттен де қолдау зор болды. Осыдан 10 шақты жыл бұрын егілген алма ағаштары биыл жақсы өнім беріп тұр. Мұнда алманың Golden Delicious, Айдарет секілді атақты сорттары отырғызылған. Бояласа болса да бұл тұқым түрі өнімді де көп береді. Алма ағаштары тамшылап суару жүйесі арқылы суғарылады. Түрлі тыңайтқыш дәрілерде алманың түбіне осы әдіспен жіберіледі. Алманың бұл түрі тасымалдауға, сақтауға да төзімді. Ол ағзаға қажетті дәрумендерге өте бай дейді мамандар. Алма ағаштарын жылына 4 рет дәрілейді. Жалпы қазіргі таңда ауылда осы бағытта жұмыс істейтін шаруашылықтар саны көбейіп келеді. Гүлдер шаруа қожалығы 2002 жылы құрылған. Жаңа өзі де айтып өтті ғой, 10 шақты адам жұмыс істейді жерде. Общий где-то 38 гектар жерге алма бақтарын отырғызылған. Өзінің 100 гектарда жері бар, қалғаны сол арпа, бидай егіп отыр. Жаңадан көтеріліп келе жатқан шаруа қожалықтың бірі. Гүлдер серіктестігі биылдан бастап интенсивті алма бағы жүйесінде жұмыс істеуге көшкен. Олар алдағы уақытта осы арқылы алма бағының аумағын 100 гектарға дейін ұлғайтатындығын айтады. Кәсіпкерлерге қазір бұл бағытта мемлекеттен қолдау көп. Ауылдағы көптеген әлеуметтік нысандар күрделі жөндеу жұмыстарынан өтті. Бұл бағыттағы жұмыстар ішінде Ағаралы ауылы Меркі ауданы бойынша оқ бойы озық тұр. Мәселен, осындағы балабақша мен мәдениет үйі күрделі жөндеу жұмыстарынан кейін су жаңа кейіп келсе, ауылдағы дәрігерлік амбулатория жаңадан салынған. Жаңа нысандар ауылдың көркіне көрік қосып тұр. Мәдениет үйі 2015 жылы күрделі жөндеуден өтті. Мәдениет үйі ашылғалы спорт несі ашылды бөлімі. Әжелер үйірмесі бар, музыкадан домбыра үйірмесі, сырна үйірмесі бар мәдениет үйінде жұмыс істейді. 8900-ге тарта кітабы бар, кітапхана жұмыс істейді. Ауыл тұрғындарына, ауыл балаларына, халыққа қызмет етіп отыр мәдениет үйінде. Көпшілік іс-шаралар, жұмыстар, осы халықпен жұмыс өте көп жүргізілуде. Сонымен қатар Ағаралы ауылындағы жаңадан салынған нысандардың бірі дәрігерлік амбулатория. Мұнда бас ауырып, балтыры сыздаған адамдар келеді. Емдеу нысаны күндізгі стационармен, зертхана және өзге де қажетті құрылғылармен қамтамасыз етілген. Жаңаның аты жаңа дейді тұрғындар. Бұл жағдайға өте қуанып отыр. ЕКГ бөлімі бар, зертхана бөлімі бар, емдеу бөлімі бар. Күндізгі дневной стационар деп қоямыз. 4 койкалық күндізгі стационар бөлімі бар. Егу бөлмесі бар. Акушеркалық бөлме бар.
Ауыл тұрғыны 3500, 30 пашшене, 30 ауру, күнне 30 ауыр қабылдау кестесі бар. Жалпы елді мекендердегі жол жағдайы қазір оңтайлы шешіліп келе. Мәселен, Мерке ауданының орталығы Мерке ауылының негізгі көшесі былтыр жөнделсе, биыл қатар жатқан Тұрарысқұлов ауданында бас көшесі жөндеуден өтті. Бұл облыстағы көлік логистикасын дамытуға өзіндік пайдасын тигізеді. Себебі Мерке ауданында Тұрарысқұлов ауданында күре жолдың бойында орналасқан, яғни келіп кетер, жүріп өтер жандар жеткілікті. Биылғы жылы жыл басынан асфальт жөнделіп, 3,5 шақырым жердің асфальт жөнделді. 150 миллионға істелдік, бұл өтпелі. Келесі жылы тағы да 220 миллион бөлініп, қалған жұмыстар атқарылады. Былтырғы жылдан, конечно, биыл жақсы елдердің, мынау тұрғындардың несіне, қуанышына бөлініп отыр. Құлан ауылының қақ ортасынан өтетін 3,5 шақырым жолдың қазір 70% жөнделген. Мұндағы ескі асфальт түсіріліп тасталып, орнына жаңасы салынды. Әрине, жолдың дұрыс болуы елдің еңсесін көтереді. Аудан орталығындағы негізгі көшені жөндеуге биыл 150 миллион теңге бөлінген. Ал бұл бағыттағы жұмыстарға келер жылы 220 миллион теңге қарастырылып отыр. Жалпы Тұрарысқұлов ауданы бойынша биылғы жылы 31,4 шақырым жолды жөндеу жоспарланған. Ол былтырғы жылмен салыстырғанда 5-7 шақырымға көп. Жолдың сапасына да мән беріледі. Бұрын тар еді ғой, қазір кең болып жақсы, өзімізге жақсы болып, жүргенімізге де әрбір адамда бұрын ортасы бекітулі жаман еді негізі. Алдыңа секіріп шығатын. Қазір кең, рахат, жақсы. Қазір өңіріміздің барлық аудандарында масақты дәнді дақылдар жинау жұмыстары аяқталды. Мәселен, солардың бірі Сыпатай Батыр серіктестігі. Былтыр елді мекен маңында 345 гектар жерге күздік бидай еккен ұжым науқанды сәтті аяқтаған. Биыл өнім көлемі де жоғары болды. Бұл күздік бидай былтыр осы жерде чёрный пар деген болды. Содан кейін мынау өнім иншалла 50-55 центнерден осы әр гектарына айланады. Бұл мынаның репродукциясы суперелита. Біз постоянно киздан аламыз да, киздан. И соны көбейтіп, репродукциясыны жоғары нетеміз де, и көлемін көбейтіп нетеміз. Бізден мынау ауылдың бүт қожа шаруашылықтарын бізден алып атып. Сыпатай Батыр серіктестігі масақты дәнді дақылдар саласында бұрын облыста егіліп көрмеген франциялық бидай тұқымын биыл алғаш рет өз жерінде сынақтан өткізген. Эвклид деп аталатын франциялық бидай тұқымы қазір осы шаруашылықтың 11 гектар жеріне егіліп, бүгінде пісіп жетілді. Бұл бидай сорты 90 центнерге дейін өнім береді деп отыр. Биылғы жылы бидай масақты дақылдар дейміз ғой, масақты дақылдардың қайсысы болса да арпа, жаздық арпамызда және мына жерде күздік арпа екен болады, күздік арпада және күздік бидай. Бізде өсірілетін күздік бидай дақылдары өте жоғары көрсеткіш беріп отыр. Мынау қазір келіп тұрғанымыз осы былтыр 2017 жылы Алматы облысының шаруаларымен қосылып, мен Франция мемлекетіне бізге қылша тұқымын өндіруші Флоримен Депре фирмасының шақыруменен барып, сол Францияда осы біздің климатқа сәйкес жерінен осы бидайды сортын көріп, қызығып, ол жерлерде енді 80-90 центнер өнім беріп жатыр екен. Содан біз ол сол фирманың представителіне осыны сұрадық, жеткізе аласыздар ма деп. Содан бәрімізге жеткізіп берді 2 тоннадан. Қазір мына жерде 11 гектарда егіліп тұр. Жер сынуы дұрыс сияқты. Егер болашақта осыны қазір анализдерін аламыз, тексертеміз, әр гектарын қаншадан береді, егер жақсы сорт ұнайтын болса, бұл гибрид. Гибридті біздің Алматы қаласындағы жаңағы институт земледелі, сол мамандар бізге бұны жаңалап, дәлші осындай тұқым шығарып беруге мүмкіндіктер бар екен. Бұл шаруашылықтың бүгінде техникасы да жеткілікті. Мұнда бірнеше комбайнмен қатар 11 жаңа трактор де бар. 100-ден астам ауыл тұрғындары жұмыс істеп жатыр. Шаруалар франциялық бидайдан бөлек өз жерімізде өсіріліп жүрген күздік бидайдың да биыл өнімді жақсы бергендігін айтып отыр. Ол гектарына 50-55 центнер. Бұл техника Нехолланд деген комбайн, голландский комбайн. Ішінде кондиционері бар, бәрі бар, условия ішінде. Осы шаруа қожалығымыздың арқасында осы комбайнды айдап жүрміз. Күнінің 40 градусына қарамай жұмыс істеп жатырмыз. Жамбыл облысында 2018-2024 жылдар аралығында шетелден 36 мың басқа жуық
мүйіздері қара малын сатып алу көзделген. Жылдың басында өңірде етті мал шаруашылығын дамытуға арналған бағдарлама қабылданып, индикаторлар көрсетілген еді. Осыған байланысты Мойынқұм ауданы агрофирма Түркпен серіктестігі Алтай өңірінен 600 бас асыл тұқымдары қара келді. Бұл ұжым ет бағытындағы мал шаруашылығымен 2012 жылдан бері айналысып келеді. Қазір шаруашылықта 3000 басты арналған бордақылау алаңы бар. Енді серіктестік репродуктор шаруашылығын құруды көздеп отыр. Яғни импорт арқылы келген асыл тұқымды малдан өнім алып, оны өңір шаруаларына өткізу. Бұл компанияға осындай жоспармен айналысып жатқанымызға 3 жыл болды. Алғаш кезі бастап әкелген малымыз қалмақ тұқымы, қазіргі кезде 4000-ден астам тұқымымыз бар. Аман есе 2 жыл болды төл алып жатырмыз. 95 төл беріп, 90 сақталып қалып жатыр. Енді биылғы жыл жоспар осы Горный Алтай, Алтайский край деген жерден үлкен компания, Меркіт деген компаниядан 3000 бас аналық құнажды тайшыларды әкеп жатырмыз. Мына бүгінде әкелген партия малдар, түсіп жатқан малдар 600 бас ең бірінші келген мал. Бұл малдың ерекшелігі қандай енді? Бұл малдың ерекшелігі бұл етті мал. Бұның еті премиум класс деп саналады. Бұның өте суыққа да, ыстыққа да, жаман жағдайға да өте шыдамды, мықты мал. Төлі де жақсы. Жеңіл салмақпен төл береді де, жеңіл жақсы сақталады бұл мал. Сүті 3 литр бергенмен өте майлы. Соның арқасында бұзау тез өседі. Тағы бір жақсы ерекшелігі, бұны 450 грамм салмағына 18 айында толады, салмақ береді сондай. Ауыл шаруашылығын қолдау қоры мен аграрлық несие корпорациясы қазір өтінімдері қабылдауда. Бүгінде 3 жоба бойынша 104 миллион теңге несие беріп, несие елімен келісім жасалған. Сондай-ақ жыл басынан бері облыста 1467 тонна ет экспортталған. Мұнан өзге 2000 бас бордақыланған бұқашықтарды Өзбекстан мемлекетіне экспорттау бойынша келіссөздер жүріп жатыр. Жалпы биылғы жылға осы бағдарлама аясында облысқа 1850 бас жеткізілу керек болса, бүгінгі күні соны 600 бас жеткізілді. Сонымен қатар осы бағдарламаны іске асыру бағытында облыстағы ауыл шаруашылығын қолдау қоры және аграрлық несие корпорациясы арқылы өтінімдер қабылдануда. 19 тауар өндірушіден бүгінгі күнге 1600 басқа өтінім қабылданып, оның 4 жобасы мақұлданды. 3 жоба бойынша 104 миллион теңге тауар өндірушілерге төленіп беріліп, Ресей Республикасынан мал жеткізу бойынша жұмыстар жүргізілуде. Жалпы осы ет бағытын дамыту бойынша облыста бүгінгі күні 1300 бас ет өндіріліп, оның ішінде қой еті 930 тоннасы шетелдерге экспортталды. Атап айтқанда Бахрейн, Иран республикаларына сиыр еті бойынша 300 бас тонна ет экспортталып, ол Қырғызстан республикасына, Өзбекстанға және Иран Ислам республикаларына экспортталды. Ауылдық елді мекендерде атқарып жатқан осындай игілікті жұмыстар мемлекеттік саясат арқылы жүргізіле бермекші. Себебі мұның барлығы да халықтың әлеуметтік жағдайын көтеруге тікелей бағытталған.